сіздермен құрметті балалар, өздеріңіздей дарынды, ақылды, кітап құмар және үйреніп білуге деген талаптылдай ұл қыздардың кітапханаға келгеніне біз өте қуаныштымыз және алдағы уақытта да біздің оқырманымыз болады деген сенімдеміз. Жалпы біздің кітапханада 3 ай болды. Дәл осындай әр сенбі күні IQ ұлттық санаңыз сертификатты жоба жүзеге асырылып жатыр. Атында тұр, бұл жердегі басты мақсат ұлттық құндылықты дәріптеу. Біз бір аптаны ұлттық ойындарға арнадық, бір аптаны ұлттық әндерге арнадық, бір аптаны ұлттық аспаптарға арнадық. Дәл сол сияқты бүгінгі шарада балаларға, жастарға, осында отырған барша оқырмандарға ұлттық сананы, ұлттық құндылықты, ұлттық тәрбиені насихаттау барысында ұйымдастырып отырмыз. Біздің кітапханамызға бүгін ерекше қонақтар келіп отыр екен. Бір ұлттық құндылықты дәріптейтін ұлттық киімді, ұлттық салт-дәстүр. Рахмет, құрметті. Бүгінгі осы шараға келіп отырған басшыларыңызға көп рахмет. Енді мен мынау сәби ұрпақпенен ел көгереді, жаңбырменен жел көгереді дейді. Біз осы ұрпақпенен көгеріп өсіп өріп, ұрпақпенен жеріп жатырмыз ғой. Енді сол ұрпақ болғандық үшін осы балаларға арнап мен бір бата берейін қабыларыңызға. Құдайым оңдасын, оң жолыңа бастасын, бақыт байлық қатарға бес жамандық болмасын. Берейін бақыр балаға, жамандыққа жолыма, шыбықтан өсіп құмар болсын, білімге қалып құмар болсын, құмар болған сайын ұғар болсын. Ұшқазынан білім бар, өз ұрысының алды болсын, ақсақалды сартысты қариялардың бірі болсын. Аллаһ. Ал, адың кім? Тілеу. Тілеу кім ба? Келбек. Мен бауырымның аты кім? Жүр дейді. Қандай өнер алып келдіңдер? Мен өзіме әже деген әнді айтамын. Тамаша. Сен қандай өнер көрсетесің? Тақпақ айтам. Менің әжемдара, ақылым ұлдара, жақсы көрем әжесізді ғана. О, ұста туған бала, әжемізге ғана. Құршаусын, ұрпақтарымыз өстіп өліп, ұзақ құмыр берсін. Бұған дейінгі қазақтың тәрбиесін, тәлімін, күйімін өз бастарымызбен өтпеп жүретін көрпін әже болуға Алла нәсіп етсін. Ұзақ құмыр берсін, ұрпақ бастарымыз аман болсын. Мен енді немереме арнаған бір ауыз әлім бар еді, солай. Айтыңыз, айтыңыз. Айнан айнан құршақ қазақ әдебиетінің жазба беташағы алғашқы романы деп біз Абай жолын айтамыз Мұхтар Әуезовтің. Мұхтар Әуезовтің бірінші кітабы 1945 жылы шыққан кезде ол қазақ әдебиетінде соңы бір өзгеше құбылыс болды. Сол кезде мысалға басынан бастап біз Абай Құнанбайұлының жүріп өткен жолын былай бағамдасақ, оның орнында шешесі Ұлжан мен әжесі Зеренің арқалы өмірі өте зор. Бүгінгі өтіп жатқан шара қазақта әрқашанда баланы ұяда не көрсе ұшқанда соны не істеген баланың тәрбиесіне өте үлкен көңіл бөлген. Жаңа айтып жатыр, баланың ең бірінші тәрбиешісі отбасы деп. Ана бір қолымен әйелді тербетеді, бір қолымен бесікті тербетеді деген қағида бар. Сондықтан біздің ұрпақтың рухани білімді болып, отты ұрпақ болып өсуіне осындағы әжелердің біздің
әйелдер қауымының қосар үлесі үлкен зор. Әттем қолғаны келмейді, айды қалып беререм, беререм. Саған берді беререм, барлай сенді беререм, оның бәрі.